Алматыда 30-дан астам күзетші айлығын ала алмай жүр. Олар 7 айдан бері қаладағы әлеуметтік нысандарды тегін қарауылдап шаршаған. Бәрі қолды бір сілтеп кетіп қалғылар келеді, бірақ олар күзететін нысандарда құны қымбат құрылғылар тұр. Ал құрылыс компаниясының басшылары ауысқандықтан табыстайтын жан таппай қалған. Екі ортада мойнымызға миллиардтаған қарыз ілініп қалама деп алаңдайды. Бұл Алматыға қарасты Қарасу шағын аудандағы жаңа амбулатория. Тұрғындар 30 жылдан бері зар елеп, оған әрең дегенде қол жеткізгендерін айтады. Бірақ неліктен екені белгісіз, құрылыс аяқталғанына 2 жылдан асқан әлеуметтік нысанның есігі тарс жабық. Ал ондағы күзетшілер 7 айдан бері айлық алмаған. Негізі жалақыны Алматы қаласының әкімдігінен амбулаторияны салуға тапсырыс алған құрылыс компаниясы төлеуі тиіс еді. Алайда осы аралықта олардың басшылығы ауысып, күзетшілерді мүлде ұмытқан. Ақша жоқ, бере алмаймыз. Білгендерің түстеңдер, сотқа бересіндер ма, президентке жазасындар ма, құдайыңа барасың ба деген әңгімелерді айтып шығарып салады. Ол не деген бассыздық. Бұның ішіндегі миллиардтаған заттардың барлығын өздері айлық ала алмай жүрген күзетшілер, өзіміз айлығымызға қол жеткізе алмай жүргенде мойнымызға іліп, біз өзіміз бәлеге қаламыз ба деп отырды. Сол себептен біз тастап кеткен жоқпыз әлі уақытқа дейін. Күзетшілер жаңа салынған ғимаратты 2 айға жуық жарықсыз күзеткен. Түнде жаурап, күндіз бір кесе ыстық шай қайнатып шалмай қиналсақ та, жұмысымызды тастап кетпедік деп отыр. Айта кеткен жөн, жекеменшік күзет компаниясы осы мердігер мекеменің тағы бір қатар әлеуметтік нысан қарауылдайды. Олардың қатарында мемлекеттік мектеп пен балабақша да бар. Онда бас аяғы 30-дан астам күзетші жұмыс істейді. Құрылыс компаниясының жұмысшылар алдындағы берешегі бүгінде 37 миллион теңгеден асып жығылады. Жігіттердің кредиті бар, баласы шағасы бар, тіршілігі бар. Үйіндегі мысалы ыстық су, жылы су, тоқтың ақшасынан тартып төлейтін төлемдері бар. Соның бәрін төлей алмай қатты қысылып жүр. Осы бізге енді осы зарплата айлығын қойып берсе деген тілегіміз бар. Жұмысын тастап кетіп отырғанымыз жоқ. Мәселенің мән-жайын білмек болып, құрылыс компаниясының су жаңа кеңсесіне бардық, бірақ ондағылар біздің келгенімізге аса қуана қойған жоқ. Есікті жауып тілдеспейміз деп шорт кесті. Алайда кейінірек басшылықтан жауапты телефон арқылы алуға мүмкіндік туды. Күзетшілер алдындағы берешектен хабардар екен. Жақында ақшаны 3 траншқа бөліп, қарыздан құтыламыз деп жауап берді. С нашим приходом мы, соответственно, с этой компанией сделали новый акт сверы. Подтвердились, что имеем задолженность. Потом мы с ними сделали график погашения по задолженности. И согласно графику погашения задолженности мы будем закрывать эту имеющуюся задолженность перед ним. Ал Қарасудағы 200 келушіге арналған амбулатория бүгінде дайын тұр. Қазір пайдалануға беру актісіне қол қойылып, әділет органында тіркеуден өтіп жатыр. Кейін денсаулық сақтау басқармасының балансына өтеді. Қараша айында тұрғындарды қабылдай бастайды деп сендірді Алматы қаласының әкімдігі. Жадыра Омаржан, Нұрлан Досмағанбетов, Атамекен Бизнес.